Қарағандыдағы ферроқорытпа зауыты сот шешімі бойынша 740 мың теңге айыппұл төлейді. Сотта корпорация өкілі тағылған әкімшілік құқық бұзушылық бойынша кінәсін мойындамады. Бірақ оған қарсы бұлтартпас дәлелдер ұсынылды. Осылайша YDD Corporation компаниясы құтқарушыларды 40 минут бойы зауытқа кіргізбеген үшін кінәлі деп танылды. 200 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде әкімшілік айыппұл түріндегі жаза тағайындалды деп хабарлады Қарағанды қаласының әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының баспасөз қызметі. Сот қаулысы заңды күшіне енген жоқ. Еске сала кетсек, 2024 жылдың 20 шілдесінде YDD корпорациясының ферроқорытпа зауытында өрт шығып, 8 жұмысшы зардап шекті. Олардың 4-еуі алған жарақатынан ауруханада қайтыс болды.